Саламатсыздар ма? Гигиена эпидемиология 21 тобының студенттері бүгін еңбек гигиенасы пәні бойынша екінші тәжірибелік сабақтың тақырыбы өндірістік діріл болатын. Оқушының өздік жұмыс нұсқаулығында сіздерде видеолық тапсырма берілген. Ең бірінші видеолық тапсырмада PlayMarket қосымшасынан виброметр бағдарламасын өзіңіздің телефоныңызға көшіріп аласыз. Бұл бағдарламаны біз қолданып отырған себебіміз қашықтықтан оқытуға байланысты студенттердің үйінде дірілді анықтайтын құралдың болмауы. Сіздер дірілді үй жағдайында анықтағанда үйдің ішінде дірілі басым техникадан осы бағдарлама арқылы сіз анықтайсыз дірілдің деңгейін және қорытынды баға бересіз. Гигиеналық баға бересіз. Осы анықтап қорытындыға дейінгі сәтті видеоға түсіріп маған кері жібересіздер.